Дәл қазір мына фотостудиядағы 25 қатысушыда кіл мықты, себебі 20 мың үміткердің арасына сорып шығу оңай іс емес. Кастинг сауда үйлерінде, аймақтарда, тіпті онлайнда жүзеге асқан болатын. Бірақ естеріңізде болса, 7 аймақ ережеге сай келмегендіктен жарыстан шеттетілген еді. Дәл қазір мына бөлмеде көріп тұрғандарыңыздай фотосессия болып жатыр. Біздің сұлуларымыз суретке түсуде. Ал мына бөлмеде қатысушыларды бояндыруда. Енді бірден іске кірісіп кетейік. Сәлем, есімің кім? Қай қаладансың? Жасың нешеде? Сәлеметсіз бе, мен есімім Едіге Орынгүл. Ақтөбе қаласында тұрамын. 2022, жасым 18-де. 20 мың қатысушының арасынан оқ бойы озық шығу үшін қандай қасиеттер керек? Ең алдымен әрине талант болу керек, және де өзінің талпынысың болу керек, еңбектенуің керек. Осы мисс болу үшін еңбектенсең барлығы да болады. Менің қасымда 19 жастағы Балнұр есімді қатысушы тұр. Сәлем, қалың қалай Балнұр? Сәлеметсіз бе, менде барлығы жақсы, өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы. Қай қаладан келіп отырсың? Қай қаланың атынан қатысасың? Мен Шымкент қаласының тумасымын. Және мен қазіргі таңда Астана қаласында оқудамын. Мен өзім туған жерім Шымкент қаласынан қатысамын. Қобалжу басым ба? Негізі қобалжу жоқ. Өзіме сенімдімін. Талай ақынды тудырған, талай батырлар шыққан, Семейдің сұлуы тұр жанында, жасы 18 екен, атының өзі ерекше. Алтын, иә, бұрын соңды естігендеріңіз бар ма? Мұндай атты. Енді атың туралы айтып берші, Алтын, иә. Шынында мен бірінші рет естіп тұрмын. Негізінде ол менің атамның мамасының аты, Алтын, иә деген. Осы мен Алтын, иә деген апам, ол өнерлі адам болған, қолынан неше түрлі киімдер тігіп, өзі мейірімді адам болған, сол адам сияқты болсын деп, менің атымды анам солай Алтын деп қойды. Алтын, енді дайындық қалай жүріп жатыр? Дайындық өте керемет өтіп жатыр. Он сегізінші қараша Қазақстан аруы 2022 ұлттық сұлулық сайысының финалы Республика сарайында өтеді. Аламанда ЭТК арнасының тікелей эфирінен де тамашалай аласыздар. Кеш көркін 91 тобы Дастан Оразбеков, Луина, Райм, Еңілік, Әміре сынды әншілер қыздырса, хедлайнер Светлана Лобода.